Солтүстік Қазақстанда үш адамның өліміне қатысты сот отырысы жалғасып жатыр. Айыпталушы 25 жастағы Александр Канишев өз інісін. Азаматтық некедегі әйелімен оның қызын өлтіріп артынша үйлерін өртеп жіберді деген күдік келінген. Есте болса, марқұмдардың мәйіті былтыр қыркүйек айында жеке үйдің аумағынан табылған еді. Сараптама қорытындысына сәйкес мамандар үш адамның да өрттен қайтыс болғанын жоққа шығарып отыр. Александр Канишев сол бір қаралтыны өрттен аман шыққан жалғыз адам. Сотталушы оқиға болған күні әйелмен балаларды қызыл жалынан алып шықпақ болған алға тартып отыр. Алайда айыптау қорытындысымен сараптамалардың нәтижесіне сәйкес, ол сүйіктісімен оның қызын және інісін азаптап, тұншықтырып, өртеп жіберген көрінеді. Бірақ айыптаушы әлі күнге дейін кінәсін мойындамай отыр. Но так как я спал. Мен ұйықтап жатқанда үйде балалар болған, әйелім тамақ дайындап жатты. Мүмкін асығып темексін сөндірмеген болар. Өрт тұтанғанда өз өмірім үшін емес, олардың өмірі үшін көбірек уайымдадым. Біз онымен ұзақ уақыт бірге тұруды жоспарлап едік. Ал өртеніп кеткен баспана айыпталушының анасының үйі болып шықты. Александр азаматтық некедегі әйелімен және оның бір жасар қызымен жатақханада тұрған екен. Они да находились у меня, они. Олар менің үйімде болды. Себебі балам кіші ұлым Савелиге қарап қалуы керек еді. Савели одан басқа ешкіммен қалмайтын. Ол тек Алина мен Саша мен отырғанды қалайтын. Себебі оны кішкентайынан өсірді. Ол оған ағасы әрі әкесі сияқты болды. Сараптама нәтижесіне сәйкес бірінші болып бір жастағы қыз көз жұмған болуы мүмкін. Бүлдіршіннен бас сүйектерінің сынуы мен ауыр бас ми жарақаты анықталды. Тексеріс 21 жастағы әйел өртпен көмірқышқыл газынан уланғанын көрсетті. Сараптама сотталушының 4 жасар інісі де өртке дейін көз жұмған деген қорытынды шығарды. Это был шок, конечно. Қатты есеңгіреп, не істерімді де білмей қалдым. Бастапқы нұсқасында олар өрттен уланып қайтыс болды деп еді. Сол ақпаратты енді-енді қабылдай бастағанымызда балам мен немеремді өлтірді дегенді естіп есім кетіп отыр. Жан түршігерлік оқиғаның алдында Александрдың достарымен бірге жатақханада ішімдік ішкені белгілі болды. Тіпті шуға наразы болып, тыныштықты талап еткен көршілерімен де жанжалға түскен екен. Айта кетейік, дүйім жұртты дүр сілкіндірген іс алқабилер сотында қаралып жатыр. Егер қазылар сотталушыны бір ауыздан кінәлі деп таныса, айыпталушы өмір бойына бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Әйкерім Пернебек, Нұргүл Алина, Қазбек Арықбаев, Алматы телеарнасы, Солтүстік Қазақстан облысы.